Тұрар Рысқұлов ол халқын сатқан адам. 38 ашаршылықтың бастағанда Рысқұлов. Содан кейін барып Қазақ Республикасын құру кезінде бөгет жасаған. Түркістан Республикасы құрамыз деп. Мына оңтүстік облыстар, 2 облыс, оңтүстік өңір Түркістан Республикасының құрамында болды басында. Сонда Бөкейханов бастап біздің ақаңдар, жақаңдар бәрі, Алаштың көсемдері әрең айырып алды ғой Түркістан Республикасының оңтүстік облыстарды. Жерді қайта жинағанда. Кейін анау кезде орынбасар, министрлер кеңесінің орынбасары графикті өзгерткен. Қазақстанда колхоздасы 35 жылға дейін деп айтылған. Соны 32 жыл деп жазған Рысқұлов. Содан кейін барып халық қырылды. Қырылып болғаннан кейін мәселе көтеріліп, орталық комитет шектен шығып кеткеннен кейін Голощекинді орнынан алып, қорытынды жазу керек қой. ЦК-ның қорытынды. Соны қорытынды пікір жазуды Рысқұловқа тапсырған. Сол алып андан құрастырған, енді құтқарушы болып шықты.